Assalamu alaikum kurmetli ağayın. Tikeli eferde 5 parız dini tamamdık bağdarlaması. Bağdarlamamızın bas demeuşüsü Nur Kazakhstan Qajılık Kampaniyası. Allah Ta'ala ol kisilerin razı olsun. Al bugün bağdarlamamızın bastı konağı Kazakhstan Müslümanlar Dini Baskarmasının Uağız Nasihat bölümünün mengeuşüsü Оңғарып Ершат Ағыбайұлы PhD doktor. Hoş geldiniz kurmetli Ершат Мырза. Rahmet. Allah Ta'ala жаңа бастап отқан қызметіңізге жақсылық берсін иншалла. Істеріңіз сәтті болып, халқымызға, мемлекетімізге қызмет қылуға жазсын иншалла. Алла сауаптан жазсын. Ал бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы жалпы ысырап жайлы. Алла Ta'ala Құран-Кәрімде жеңдер, ішіңдерде ысырап етпеңдер. Күдіксіз Алла Ta'ala ысырап етушілерді сүймейді деп Араф сүресінің 31-ші аятында бұйырған екен. Жалпы Ершат Мырза, ысырап дегенімізді, ысырап деген сөзді қалай түсінсек болады? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Армысыздар, құрметті көрермендер, ысырап деген сөз араб тілінен алынған, қазақ тіліне араб тілінен енген, сарафа, юсрифу исрафан етістігінен алынады. Мағынасы жұмсау деген мағынаны білдіреді. Ал шариғаттағы мағынасы Алла берген нығметті, бейберекет, асыра жұмсауды, жұмсауға айтылады, шектен тыс жұмсауды. Өз орнына емес, орынсыз қолдануды, қолдануды айтады. Мысал үшін, өмірде көп кездесетін, жиі кездесетін қарапайым тұрмыста, Алланың осы бізге нәсіп етіп жатқан ырзықсын, өз жетерлік мөлшерде емес, бір басқа да таңдауы тұрған уақытта қымбатқа жүгініп, шектен тыс бір елде жоқ нәрсені тауып, соны сатып алып, осындай ақшаны мөлшерден тыс жұмсауға, оның ішінде тек қана ақша ғана емес, оның ішінде не кіреді? Уақытты да, мына күш жігерді, өмірді бекер, мына өзінің өміріне де, қоғамға да пайда бермейтін тараптарға жұмсау. Осының бәрінде жаңағы ысырап, шектен тыс ақша жұмсалса, шектен тыс уақытты сарып етсе, осының бәрі ысырапқа жатады шариғатта. Мысалы, жалпы жаңағы Құранда Араб сүресінің 31-ші аятында Алла Тағала ысырап қылушыларды сүймейді дейді. Сүймейді деген сөздің астарында және жалпы ысыраптың шариғатта үкімі қандай? Ысырап деген түсініктің шариғаттағы үкімі харамға жатады. Ысырап ету харам. Неге? Өйткені ысырап етуді Аллах Тағала жақсы көрмейді. Осы аятқа сүйене Аллах Тағала тағы бір аятта айтады. Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Иннал мубаззирина кану ихвану шайатин ва кана шайтану ли раббихи кафура. Шын мәнінде ысырап етушілер мына шайтанның бауырлары дейді. Ал енді шайтан болса Аллаға күпірлік, Аллаға қарсы келген, күпірлік еткен деп келген. Енді мұны ысырап етуді күпірлікке алып барып жатыр да, яғни шайтанның досына, а шайтан күпірлік еткен. Неге? Өйткені шектен тыс ысырап ету де жаңағы шайтанның жолын қуу сияқты. Мысалы үшін Алла берген нығметті Аллах Тағала исламдағы бес парыздың бірі зекет қой. Яғни Алла берген бір дүние, біреуге дүние дәулет берсе, осыны Алладан қорқып жұмсауға жұмсау керек болады. Мүмін адам осыған жүгінеді. Мысалы үшін исламдағы бес парыздың бірі зекет. Алла берген дүние дәулеттен зекет шығару керек. Ал кей жағдайда осы әлі мына имандылық жолға түсе алмай жүрген, немесе осы мұсылманшылықты терең түсінбей жүрген кейбір азаматтар бар қоғамда. Мысалы үшін бір дүние дәулет жиналса, оны бір ойын сауыққа, казиноға салып жіберіп жатады. Міне осы жаңағы шектен тыс мөлшерде жұмсау, міне харамға баратын іс осы. Немесе жаңа құмар ойынына салып жіберіп жатады. Немесе атақ данық үшін ешкімге пайдасы жоқ. Бір мысал үшін қабір басына үлкен бір ескерткіш қоюменен осының бәрі жаңағы ысырапқа кіріп кетуі мүмкін. Осы орайда Пайғамбар алейхиссалату вассалямның хадисі бар.
kıyamet kayımda adamın bir kadam, birinci kadam basbay turup soralatın tört nerse var deydi. Ömüründen kayda jumsağanı jäne alğan biliminden. Bilimin ol jastarga üretip paydasın qoğamğa paydasın nemese urpaq tärbiyelige paydasın keltirdi ma sol alğan bilimin. Ekinci, üçinci tapqan dünyesin. O tapqan dünyesi dünya mülkü iki joldan soralat deydi. Qaydan taptı? Yani adaldan taptı ma? Әлде арам жолмен тапты ма? Екінші, осы дүние мүлікті қайда жұмсады? Қаражатын жаңағы жиған тергенін жұмса қайда жұмсағаны жөнінде де сұралады дейді. Үшінші, мына жастық жігерін қайда тоздырды? Немесе тәнін қайда тоздырды? Осы өмірдегі. Осының бәрін Алла Тағала қияметте бірінші қадамында сұрайды екен. Сондықтан осыны сұрап ету шариғатта Алла сүймейтін істеп белгіленеді. Яғни харам. Харам деп белгіленеді. Бәрекелді. Студияға харам хабарласқан көрермеміз бар екен. Сұрағын сұрай беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Менің аға сізге бір сұрақ қояйын деп едім. Мен өзім остановка, автобус, аялдамаларды көп жүремін де автобуспен. Соны әр жұма сайын автобустың ішіне кіріп Құран оқып садақа жинайды. Ол жәнегі жұмыстағы бірге адам, бірге істейтін адамдармен жәнегі дауласып қалдықта біреулер айтады ол болады дейді, біреулер болмайды дейтін болсын. Бірақ менің ойымша енді ол жер кір болғандықтан болмайды деп ойлаймын енді. Осыны сұрайын деген. Болады ма, болмай ма? Рахмет. Расында да бір жанды сұрақ, Ершат мырза. Себебі шынында да қоғамдық көліктерде ғана емес, бұл жаңағы сауда-саттық орындарында да жаңағы әрбір сауда дүмірішіктерінің өзін аралап жүріп жаңа жерде отырғап өзімізде көргеніміз бар. Тізерлеп отырғап жаңа Құранның бір екі аятын оқиды да, әкел садақа деген. Сол жалпы дұрыс нәрсе ме? Ол дінді пайдаланған сияқты болмай ма? Иә, бұл жаңағы бұл іс негізі оны кәсіпке айналдырған кейбір яғни иманы әлсіз азаматтар болады, жандар болады. Әрине бұл дұрыс емес деп айтсақ болады. Өйткені Құранның өзінің оқылатын жері бар. Ол Құранды мәселен автобустың ішінде мына қоғамдық көліктің ішінде оқу жалпы қараланбайды. Өйткені мұсылман адам Құранды оқып, Алланы зікір етіп, мысалы үшін мына араб елдерінде, басқа мұсылман елдерінде қолдарында Құраны бар, автобуста бос уақыт өткізбей Құранды оқып кете береді. Ол жерде ол ешқашан бір кемсітілмейді Құранды автобустың ішінде оқу деген. Алайда оны кәсіпке айналдыру, соны себеп қылып адамдардың сезімін оятып, эмоциясын оятып, сол арқылы ақша жинау, енді әрине ол жаңағы Құранды саудалағанға жатқызуға болады негізі. Оның үстіне жаңағы қоғамдық көліктің ішінде адамдардың ары-бері жүретін жеріне коридор дейміз ғой, дәліздің ортасына отыра қалып, тізерлеп жүгініп кәдімгідей отыра қалады да, жаңағы Құран оқиды. Енді ол енді әрине ол дұрыс емес. Дұрыс емес. Және бір көрерменіміз бар екен хабарласқан. Сұрағыңыз сұрай беріңіз, тікелей эфирдесіз. Алло, ассалаумағалейкум. Алейкум салам. Менде жантанушы ағамызға ғана сұрағым болып тұр. Қазіргі енді қоғамда біздің Қазақстан Республикасы Ислам Республика болмағаннан кейін көп жағдайларда жұмыстарымызды жүзеге асырып бітіру үшін қызметтеріне ақша сұрап жатады. Бұл біздің шариат бойынша пара беру болып есептеледі. Бұл болмайтын нәрсе. Ал енді бізде Қазақстанда осыны оны бермесең тағы да сенің жұмысың до конца бітпейді де, әдейі өздері соған итермелейді, сол ақша беру үшінші белгісіз беруің керексің. Сол бергенде енді мәжбүрлеп берген сол параға жата ма, жатпай ма, бола ма, болмай ма, ағамыздан сұрайын деп едім. Бәрекелді, сұраңыз. Енді болатын болмайтын сұрақ қоюшы бауырымыз өзі жауап беріп қойды, шариғатта жаңағы тыйым салынған деп. Әрине, пара беру шариғатта ол үлкен күнәға жатады. Күнәсі үлкен. Ал енді бұл шариғатқа қатысты пікір, иә. Ал енді мына зайырлы заңдарымызды да ол неге қылмысқа жатады. Ол мен қазіргі күнде елбасының саясаты да жемқорлықпен күрес. Мынау ұйымдастырылған жемқорлықпен күрес. Осының бәрі күресу майданы қазір қызу жүріп жатыр, жарияланып қызу жүріп жатыр. Сондықтан шариғаттағы беруге болмайтындығын сұрақ қойшы өзі де айтып отыр. Шариғатта оған жүгінуге болмайды. Ал мына зайырлық тұрғыда да, заңымызда да, ол заңға да қайшы болады. Тіпті сол жемқорлыққа біз ешқандай бір үлесімізді қоспауымыз керек.
керісінше сол бір егер Аллаға шынайы жүзденіп рызық несібі Алладан ғой мұсылманның жаңағы шынайы сенімі осылай рызық Алладан сіз жаңағы сабыр етіп басқа бір тетіктерін іздесеңіз Аллах тағала одан да жақсы бір қайырлы жерлерін ашып қоюы мүмкін сондықтан енді ондай сынаққа шыдау керек сияқты жоқ басқа бір жолын көрсетеді yeah. Алла тағала құрметті көрермендер біздің тікелей эфирдің электронды поштамыз ба бағдарламамыздың сұрақтарыңыз болса сол бағдарламаға жолдасаңыздар болады бес парыз айғұлақ майылру сұрақтарыңызға міндетті түрде жауап беріледі енді және де көп бір көрерменіміз бар екен хабарласқан өзіңіз келгелі бері сұрақтар толастар емес Ержат мырза сұрағыңызды сұрай беріңіз сіз тікелей эфирде сұрағыңызды сұрай беріңіз алло ассалаумағалейкум уағалейкум жұма мүбәрәк болсын алло әмин алло сұрағыңызды сұрай беріңіз айта беріңіз айта беріңіз мен қайтыс болған балама сауабы жазылсын деп алла разылығы үшін балалар үйінен бала асырап алайын деп едім ол осы сауабы жазылады ма балама А балаңыз неше жаста еді? Қайтыс болған бала? 21 жасында былтыр жазда суға кетті. Ниетіңіз қабыл болсын. Келді. Әрине, бұл жетім баланы асырап алу, оған бұл салиқалы өмір тәрбие сыйлау, Пайғамбар алейхиссалату вассалам өзінің хадисінде осы арнайы айтып, «Әл-кафилу л-ятиму кахатайни» Мая фил жанна деді. Жетімді асырап алған адам мына екі саусақтай жәннатта менімен бірге бір болады деді. Көрдіңіз ғой. Бұл жетімді асырап алудың сыйы тек қана жәннат. Мәңгі жұмақ. Сондықтан одан үлкен сауап жоқ. Қабыл болсын ниетіңіз. Ол әрине оның сауабы бағыштасаңыз балаңызға да жазылады. Бала жаңағы балиғат жасқа мен сұрауымның да себебі сол еді. Балиғат жасқа жетпейтін бала ол бейішке кіреді. Ол күнәсіз бала болып есептеледі. А балиғат жасына жеткен азамат болса, онда жаңағы не міндетті түрде оған сауабын бағыштап қойсаңыз, осыны сауабын мен балама арнайын деп қойсаңыз, міндетті түрде жетеді ол иншалла. Әрекет жалпы ол онда жерде жаңағы мен естігімше баланың тегін білдіріп оған есіне алған жалпы айтқан дұрыс бола ма? Иә, ол өте орынды болады. Тіпті ол Алланың бұйрығы, Алланың бұйрығы. Құран-ы Кәрімде Аллаһу тағала былай деп бұйырады. Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Удуухум ли абаихим. Асырап алған балаларыңызды әкесінің атын мен атаңыздар, яғни тегін өз әкесіне беріңіздер деп. Фамилиясын. Иә. Неге? Өйткені бұл жерде бірнеше мына әлеуметтік жағдайларға томпақ келмес үшін айтылған нәрсе. Біріншіден тегін білу деген, яғни оның ертең мына тектіліктің сақталуына. Yeah. Ертең мына өмірде өзінің жаңағы тегін біліп, өзінің қарындастарыменен, туысқандарымен некелесіп қоймау үшін, тектілікті сақтау үшін керек. Екіншіден тектіліктің несі оған тағы шариғи үкімдерге де қатысты болады. Мысалы үшін өзінің туған әкесінен мирас алуына да мысалы үшін мұрагер болуына да өзінің септігін тигізеді. Ал енді Қазақстан мемлекетінің зайырлы заңдарының қаншалықты ол жерде икемге келетінін мен айта алмаймын. Бәрекелді, рахмет. Жалпы Ершат мырза, ысырапқа не жатады? Мысалға жаңағы көбіне ысырап деген кезде біз дастарханға салынған кейбір заттарды ағыл-тегіл деп жатады, немесе ақшалай заттарды айтып жатады. Соның ішінде мысалға сөздің ысырабы, немесе күлкінің ысырабы, киімнің ысырабы, жүріс-тұрыстың ысырабы деген сияқты сондай бір ысыраптар болуы мүмкін бе? Әрине, әр адамның өмірінде кездесетін әрбір нәрседе ысырап болуы мүмкін. Өйткені жаңағы ысыраптың ғұламаларымыз білген, Алланың берген нығметінде астамшылық жасау. Яғни Алланың берген нығмет деген ол жерде денсаулық та бар. Ол жерде Алланың халал қылып берген тамақтар, тағам, сусын, ішімдіктері, уақыт, қандай нығмет. Құранда Аллаһ тағала айтты ғой, «Ин тауду ниғметаллахи ла тухсуха». Егер Алланың нығметін санасаңыздар, оның санына жете алмайсыздар дейді. Ол өте көп. Сондықтан
Оған әр салаға келтіруге болады. Мысалы үшін, ішіп жеуде де сырап жасау. Мысалы үшін, қазақ қоғамында қазақпыз, қазақ дархан халықпыз, жомарт халықпыз деп мақтанамыз, бірақ кейбір нәрселерде асыра сілтеп жатамыз. Мысалы үшін, әсіресе мына өлік жітіктерде өлім яғни қайтыс болған адамды ақырғы сапарына шығарып салуда кейбір әлгі өзіне шариғат жүктемеген жүктерді жүктеп алып адамдар қиналып тіпті қатардан қалмаймын бәленшеден қалмаймын деп қарызданып несие алып істеп жатады. А мына дініміздегі белгіленген нәрсе адам өзінің құдірет құшынан күшінен артық нәрсені жүктемейді ғой. Сондықтан оны әр нәрседе жеңіл болғанын қалайды шариғат. Ауыр нәрсені жүктемейді. Сондықтан кейбір өзіміздің мына атақ құмарлыққа неге салынған бір тұстарымыз бар өзіміздің бір даралықта, немесе жаңағы қандай деп айтса болады оны. Қазақтың өзінің бір мінезі бар. Осы тұстарда ысырап қылып жатамыз. Жомарттылығы. Жомарттылығы. Енді ол бір кей жағдайда ықыласпен істеліп жатады шығар. А кейбір өзінің әл-ауқатынан жетпей тұрған кейбір жағдайда ол енді риашылық болады, пендешілік болады. Мысалға айтатын болсақ, үлкен кісінің артына өзі киіп жүрген киімдерін тарқату ежелден қалыптасқан нәрсе. Ол не үшін істелетін еді? Ол жаңағы тәбәрік үшін. Үлкен, мысалы үшін 80-90 жасқа жеткен қариялардың киімін осы жасқа жете берсін, осы кісінің салихалы істеген ісі жұғысты болсын деген жаңағы, соған бір идеал тұтып жаңағы кісілер киіп жүрсін дегендей, артынан тарқатады өзінің жақын ниеті түзу адамдарға. Ол тәбәрік болсын. Екіншіден, сол киімді мұқтаждарға тарқатса, соны қаншан киіп тоздырғанша сауабы барып тұрады жаңағы. Киімінің иесіне сауабы тиіп тұрады. Осы мақсатта тарқатылады. Ал кей кезде жаңағы пендешілікке, риашылыққа беріліп, жаңа киім, жағалы киім алып жаңағы тарқатып жататын да тұстар болады. Егер жағдайы жоқ болып, несие алып, қарызданып жатса, бұл енді жаңағы не ысырапқа кіріп кетуі мүмкін. Ал енді жағдайы болып тұрып, оны таза ниетпенен садақа үшін тарату ол шариғатқа қайшы емес. Яғни садақа қылып сауабы жету үшін зекет сияқты ол. Иә. Жоқ, зекеттің мөлшері ол белгіленген ғой. Яғни 40-тан бір, а бұл жерде тек жаңағы садақа есігінен шығады ол. Бәрекелді Ершат Мырза, және хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирден сұрағыңызды сұрай беріңіз. Ассалаумалейкум. Алейкумассалам. Менің қояйын деген сұрағым, енеммен постоянно спорт етеміз де, енем айтады, адам қайтып болған кезде жылқы сойса, о дүниеде жылқымен жүреді дейді. Мен айтам, сонда қой сойса қоймен, түйе сойса түйемен, піл сойса пілмен жүре ма, ол Құранда жазылған ба десе, ол ата бабамыздан келе жатқан дәстүр дей ма не? Сол Құранда сондай жазылған бар ма? Әрекелді, рахмет сұрағыңызға. Иә. Жылқы малы жалпы жаңағы құрбандыққа шалатын малдардың қатарына жатқызбаған ғұламалар. Неге? Өйткені жылқы өте құрметті, қадірлі жануар. Мінсе көлік жау шапқанда сол қорғанатын бір қорғаныс бағытындағы бір стратегиялық көлік есептелген. Сондықтан жылқы малын жалпы садақа қып таратуға немесе шариғатта ол бұйырылмаған. Құранда келмекте, ол хадисте де айтылмаған. Ал енді ол жылқыны сойып жаңа сұрақ қойшы өте орында айтып кетті. Қазақтың өзінің салты дәстүрі. Жылқы малын мысалы үшін басқа мұсылман елдерінде жылқы союды әдетке айналдырмаған. Бұл қазақ халқына, қырғыз халқына, Орта Азияда халқына, енді Европада француздар оны қолданады етін, араб әлемінде мүлде етін қолданбайды. Сондықтан бұл жылқыны сойып шариғатқа жаңағы шариғатта бұйырылған іс емес. Ол енді айтушы жаңағы үлкен кісі айтса, жаңағы бұл ірі үлкен мал сойып, еті көп мол болып жаңағы көпшілікке жетіп бір ниетте шығар. Қарны ашып жүрген кедей кепшіктер қарны бір тойып жеп қалсын деген мағынада болса, ол әрине сауабы жаңа мәйітке жете береді. Сол сауап мәйітке жеткен кезде Алла Тағала оны бұйырмаса да, сауап мәйітке жеткен кезде де әлгі құрбан шалған кезде құрбанның жаратылып қошқар болып сырат көпірінен алып өтеді дейді ғой мысалы. Сол сияқты жылқы сол жерде сондай бір болуы мүмкін ба? Енді ондай деректер келмеген. Енді ол жаңағы салыстырмалы түрде айтылған шығар. Бірақ жалпы егер адам өмірінде салихалы өмір сүріп, Алланың бұйырған жаңағы парыздарын, оның ішінде бес парызын орындап, біреудің жалған
жалғанда бұл біреудің алажыбын аттамай, ешкімге қиянат жасамай, осы Алла Тағала адамзатты жаратқандағы бір мақсаты осы еді ғой. Бір салихалы бір өмір құру осы жер бетінде. Сол үшін түсірді адамды. Осы мақсатты орында өмір сүрген адам қияметте мына махшардың өзінде әуелгі қадамы қиямет қайымның. Ондай адамдар мына алтын, алмас, неше түрлі қымбат бағалы тастар менен безендірілген күймеде келеді екен дейді. Бұлар жаңағы оның ішінде ең басында пайғамбарлар, елшілер, салих адамдар, отанын қорғап, жаңағы дінін қорғап өлген шәйіттер, отбасын қорғап өлген шәйіттер, сол сияқты салихалы, тақуа адамдар, әулие адамдар, осылардың бәрі неде күймеде келеді екен. Өте құрмет, үлкен құрметпенен жиналады екен. Кейбір адамдар бар, бұл пайғамбар алейхиссалату уассалам хадисі жалаңаш күйінде келеді дейді. Жалаңаш күйінде жиналады. Олар жаңағы өзі мұсылман, алайда әлі жаңағы мұсылманшылық толық орындамай, күнәға батып қойып, сондай жүрген адамдар, Құдай одан бізді мұсылмандарды сақтасын баршамызды. Ал енді кейбір адамдар болады дейді, жиекпетінен тасталып сүйретіліп келеді дейді. Жаңағы жерге сүйретіліп жиналады. Олар әрине мына Алланы мойындамай, қарсы шығып кеткен адамдар деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Сондықтан енді бұл мындай бір хадистерді естіген кезде адам талпынып құштарлық пайда болады ғой. Жоқ, мен Алланы иман келтірейін, мойындайын, парыз намазын оқиын, оразасын тұтайын деген жаңағы имандылық жолмен жүрейін, рухани жолмен жүрейін деген адамға талпыныс келеді да осындай хадистерді естігенде. Жалпы ірі мал сою жана етіндер ол садақа есігінен жатады. Құран жана сұрағына қайтадан толықтап жауап бере кетейік. Ол шариғатқа қайшы келмейді. Жылқы малы шариғатта адал болып саналады. Ол және әрине сауабы үлкен болады. Бәрекелді, рахмет. Және бір көрерменіміз бар, кім хабарласқан? Сіз тікелей эфирдеңіз. Сұрағыңызды сұрай беріңіз. Алло, саламатсыздар. Саламатсыз ба? Бүгінгі жұмаларыңыз қабыл болсын. Амин. Амин. Қояйын деген сұрағым, мен бір неден оқыған едім, хадистерден, ақшам намазынан кейін 6 рақат намаз оқыса, сол 12 жылдық адамның енді күнәсін ба сондай қайтарады деген дейді, сондай мағынада оқыдым. Соны енді намаздан кейін оқып жүрмін, ақшам намазынан кейін. Сол кезде қалай деп айтарымды білмеймін, ақшам намазынан кейін нәпіл намазымды қабылат екөр деп айту керек па, соның ниетін сұрайын деген едім. Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Парыздан өзге, бес уақыт парыздан өзге намаздардың бәрі нәпіл деп айтады, сұрақ қойшы өзі дұрыс айтып отыр. Нәпіл намаз. Нәпіл намаздары бірнеше атаулары бар. Қажетін сұрау намазы, тахаджуд намазы, түнде тұрып оқылатын, истиғфар намазы, кешірім тілеу намазы. Сол сияқты истихара намазы. Бір істі егер адам бір ойланып, бір жоспарына бір істі қойса, сол істің Алладан қайырлы болса нәсіп етуін, егер ісіне берекелі болмаса, ол істі ұзақтатуын жаңа сұрау, оны истихара намазы дейді. Әрине, бұл кісінің сұрап отқан намазы, ол нәпіл намазына жатады, ақшам парызынан кейін оқылатын намаздар. Оны истихфар намазды, күнәсін кешіру, қате кемшілігін кешіру намазына жатқыса болады, қажетін Алладан хаджет намазына жатқысы да болады. Яғни хаджетін сұрау намазы. Ол сол кезде сол уақытта қай намазға ниеттеген болса, сол намазды. Иә, иә. Яғни намазға кірген кезде ниет қылдым, истиғфар намазын оқуға ниет еттім деп, немесе хаджет намазын оқуға ниет қылдым. Ол 6 рақағатта да шығын айырмашылық. 6 рақағат болған кезде енді 6 рақағат деген деректі өзім оқымадым. Жалпы намаз оқыған әрқашан Аллаға деген адамның махаббатын, Аллаға деген құлшынысын сауап Алланың мейірімде жеткізуге бір себепкер болатын үлкен лағатты іс та, үлкен іс намаз деген. Алайда ғұламаларымыз айтады, пенденің бұл жағдай, жаңағы сұрақ қойышын жағдайы, намазы және балиғат жасынан бастап намаз оқып келе жатқан адамға тән нәрсе де. Яғни ойында парыз намаздар қаза болмаған еш өмірінде. Енді қараңыз, егер адам көп жағдайда, біздің қоғамда көп жағдайда кездесіп жатады, өзі мұсылман, яғни әке шешесі мұсылман қып тәрбиелеген, бірақ намазды кеш бастап қалды. Қаншама намаз, парыз намаздары қаза болып қалды. Осы уақытта осындай қаза болып тұрған парыздары тұрып, 6 рақағат, 12 рақағат қып нәпіл намаз қосымша оқу,
okudan göre parızlarının kazasın deyip okusa niyet etkinde janağı parızlarının kazası jabıla bereli de. Sonuçtan ulamalarımız kağıda aytkan kimnin deyip moynında parızları kaza bolup turup näpilderdi de oku men aynalsa onun bir ol deyip bir kökrektik alıp baratın sıyaqtı deyip menmendik nemese maqtanşaqtık deyip de. Al eger näpili parızı näpilinen tossa deyip ol deydi üzürlü onun себеби бар ол лайықты құптарлық нәрсе дейді. Сондықтан кімнің мойнында жаңағындай парыздары қаза болса, ондай нәпілден гөрі парызын өтеген дұрыс. Абзалырақ болады. Абзалырақ. Өйткені ол парыз, парыз. Әлбетте. Ал енді жаңағы кісі намаздың соңында сол намаздан жарайт оқыды делік. Артынан не деп қай намазымды қабыл етсін деп айтқан дұрыс болар еді. Әрине, егер қажет истиғфар намаз деп оқыса, жаңағы өзі білетін көгіна көкірегін кернеп жүрген күнәларынан арылу үшін жаңағы дұғасына қосып айтса осы күнәмді кешір тәуба еттім десе жаңағы иншалла қабыл болады ғой. Ал қажет намаз деп оқса өзінің жаңағы ойында жүрген қажет тілектерін дұғаның ішіне қоса беруге болады. Жалпы дұға деген ол ғибадаттың өзегі деген де пайғамбар алейхиссалату уассалам. Бәрекелді, рахмет Ершат мырза. Және бір көрерменіміз бар екен хабарласқан. Siz tikeli efirdesiz. Sorağını sorayı veriniz. Sağ olasın. Alo. Sağ olasın. Sağ olasın. Ayta veririz. Benim adım sağım var. Sizde Malikabi deyken kısa turalı istedir mi? Kısa olsa Allah sağlar. Allah sağlar. Muhammed Peygamber kimi turan gezde o kısa yılını sürgen. Sol kısa o gezde Tanrımız deyken. Абылай енді ол қазақ жолында біздеген өзіміз мен өзім түсінуім бойынша ол кісінің қазыбекбек баласұрының кітабында мен өзім оқып түсінуім бойынша ол кісі бізге кезінде тәңірдің бар екенін алланың үлкен жаңағы енді алла деп айтылмады бар екенін таза жолда жүруін адам алдамаудың жаңағы өзінің таза ұстауымыз деген міндет қалдырған ол кісі сондай өзімді дарынды сондай үлкен кісі болған енді бүгінгі күнде мен өзімді аламын мен тұрақ намаз оқымаймын бірақ та жұма намазға міндетті түрде баруға керетін келтіруге ыңғайын келтіруге өзім экипаждан жаңағы тартылып өзім өмірімде мына жұмысымның барлығы елге қасымдағы туысқан көрші бәріне жақсылық істеуге көмегін көрсетуге инабаттанукөпшілік жақсылық істеуге болды тағы да алла тағы да енді осының барлығы болған кезде нақты сұрасаңыз сұрақтарыңызды бәріміз бесік емес па адам баласы өледі ғой сонда отбеге барған кезде міне мен шақырған бес уақыт парызын оқыдым деп айтқан адамдар сол кісілердің жағдайы қалай болады и майсби туралы кісі туралы естігені ма сол туралы атын қайтадан айтып беріңізші жақсы жалпы мына ненің телефонда біраз кішкене ақау болса керек та жалпы толық түсінгенімді бұл жерде сұрақ мынандай өмірде намаз оқымайды намаз оқымаса бірақ ақыретке барған кезде мысалы өмірде намаз оқымайды бірақ жақсылық жасап жүр әйтеуір бес уақыт намаз оқымаған ақыретке барған кезде ол кісінің жағдайы қалай болмақ енді бұл жерде егер өзінің мұсылмандығын мойындаса намазының парыз екенін мойындап бірақ еріншектікпенен жалқаулықпен оқымай жүрген болса ол жаңағы мұсылман қатарына жатады оны исламнан шығарып тастауға болмайды мұсылман емес деп өкінішке орай кейбір жамағаттар бар қоғамымызда намаз оқымаса жаңағы кәпірге санап жүреді жоқ олай емес намазды оқымаған адам өзін жаңағы лә иләһә илләлла мұхаммад расулулла алладан басқа тәңір жоқ мұхаммед оның елшісі деп мойындаған жан болса мұсылман жан болса ол мұсылмандардың қатарына жатады ал қияметте оның жазасын бір алла біледі оның жаңағы алла қаласа кешіреді қаласа сол намаз оқымаған күнәсі үшін жазалауы мүмкін шариғаттың көзі осы алланың рахымынан үміт үзбеу алланың рахымынан үміт үзбеу керек және пайғамбар алейхиссалату уассаламның сөзі бар ғой кімнің ақырғы сөзі лә иләһә илләлла мұхаммадур расулулла болса ол жәннатқа кіреді дейді иншалла сондықтан бірақ енді бұдан келіп шықпайды кәлима айтып жүре беруге болады намаз оқымай ақ қоюға болады деген сөз шықпайды жалпы мұсылманға алланы танып алла бір пайғамбар хақ деген адамға намаз оқу міндет болады ол момынның мойнынан түспейтін алланың бір парызы ай бәрекелді жалпы тақырыбымызға қайтып оралатын болсақ мына уақыт жаңа өзіңіз айта кеттіңіз уақыттың ысырабы дедіңіз уақытта ысырап болады екен
Сол бизге бир тагыр ашыкта кетсеңиз. Күн казыр вакытта бир үлкен нигмет. Я. Үлкен нигмет. Исламдагы вакытты тиймди пайдалануунун өзү бир исламдагы кундулук. Пайгамбар алейхиссалату вассалам өзүнүн бир хадисинде айтады. Ниъматани магбунун фихима касирун минан нас. Ас-сихату валь-фирак. Эки нигмет бар дейт. Адамдар осындай эки нигметтин бағасын кунун биле бермейт дейди. Бир бул биринчиси ден саулык, экинчиси мына бос вакыт дейди. Бос вакыттын ала берип турган мүмкүнчүлүк, асыресе мына жаштардын, жаштарда азыр Алла Таала бир көп мүмкүнчүлүк берип тур осы вакыт менен да. Осы вакытты тийимди жолго пайдаланбаудун өзү жанагы ысырапка жатат экен. Сурак, осы суракка кошумча суроо кетсем. Мисалы азыр жалпы телеарналардан мына телехикаялар көп. Азанан кечке дейин жанагы бирден соң бирин бере берет. Солорду көргөн ысырапка жата ма? Жана ол көргөндөн кийин ысырап болот болсо, ол харам боло ма дегенде. Энди мындай телехикая болсун, башка да бир адамдын өзүнүн бир әвес койлук истери бар го. Мисалы шахмат ойнау сыякты, нарды ойнау сыякты. Мындай телехикая адамдын Алла менен пенденин арасындагы парыздан тосуп калмау керек. Кеч, мисалы үчүн намаз окуп убакты келди. Осы теледидар үчүн хикая үчүн жанагы кыймай намазын өткөзүп алса, бул жерде муну сарапка жатат. Яны уну көрмө деп, не деп, мисалы үчүн бул жерде ислам убакты тиймди пайдаланууга чакырат. Түбөгөйлү көрмө деп, мисалы үчүн харам этип тастауга болмайды. Арине уну этикага, моралга каршы нерселер болсо, уну исламда көрүүдө харам деп санайды. Ал жок, жалпы сол убакыттын жакшы бир нерсе менен, мисалга баласын тарбиясы менен же бир китеп окуп, пайдаланса кооголой болот. Арине ул өтө жакшы болот, айткени Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын өзү өсиет кылып жатыр го. Мына мусулмандын исламы, мусулманчылыгы да кашан көркөмдүү болот. Ул киши булай дейт: "Мин хуснул исламил мар'и таркуху ма ла ягни". Мусулмандын дейт, мусулманчылыкты устаудын бир эң көркөм үлгүсү түрү немесе формасы ул дейди өзүнө пайда бермейтин истерди тастау дейт. Одан аулак болуу. Аулак болуу. Яны баласын сабак калып кетип жатса немесе көбүнчө бир назик жандарыбыз айел адамдар көп болсо сериалдарды көрүп жатады го. Убактында отагасын жумуштан келип убакыт тамагын дайындаудан тосуп жататын болсо арине бул жерде энди ол дин түгүл мынау коомдук өмүрдө да ол жанагы не купталмайт, дурус саналмайт. Сондуктан аны үнөмдөп, убакытты үнөмдөп пайдаланган дурус, тиймдүү иштерге пайдаланган, пайдалуу иштерге пайдаланган дурус. Алла ыраазы болсун. Жана бир кабарласкан көрүнүшүбүз бар экен. Сурагыңызды сура бериңиз. Сиз тикелей эфирде сурагыңызды сура бериңиз. Өкүнүчкө орой байланыш үзүлүп кетсе керек. Жалпы ислам жана ысырапты айтылган ысырапка жол берген кезде ал харам болот. Ал харам жасаган адамды Алла Таала жана Куранда айткандай сүймөйм дейт. Жакшы көрмөйм дейт ал адамды. Энди ысыраптан кутулуунун жолдору кандай? Ысыраптан кутулуунун жолдору ал үнөмдөө. Ысыраптан кутулуунун жолдору эң биринчи жолу үнөмдөө. Ар бир берген нигметти үнөмдөп колдонса, ал ысырапка алып бармайт. Мисалга айтатын болсак, пенде өзүнүн болмусунда, жаратылысында ар дайым бир жаңа нерсеге умтула береди го. Я. Онун артында канагатсыздык турат. Мисалы үчүн, өзүнүн өмүрүндө бир приоритет санаган бир затка кол жеткизүүдө армандайт. Мисалы үчүн айталык бир автокөлүк. Сол автокөлүккө минсе, соган жанагы өмүрдө бир арманы бакытты болатындай сезин. Сол автокөлүккө көлүккө минип колу жеткен кезде бир аз убакыт колдонот да адамдын өзүнүн табигатында бар нерсе нашкүрлүк пайда болот. Канагатсыздыктын итермелөөнүн көлүгүн менсинбей баштайт. Ана баганагы өзүнүн арманы болгон бакытты болом деген бир кундулугун жоголтот да жана автокөлүккө дейин одан жогорку классына умтулууда жанагы өзүнө экинчи бир арман кылат. Ошол убакта акчасы жетпесе да карызданып, үнөмдөмөй, тырмыштанып жанагы кымбат баалуу автокөлүк алып жатса, арине бул жанагы не ысырапка жатат. Көрүңүз, ошондой бир тустары бар. Сол сыяктуу
Misal үшін айтатын болсақ, қазіргі мәйіттің басына зәулім-зәулім ғимараттар салды. Бұл да сырап қалып барады. Жаңа ғимараттың өзі мен таңғалы бір жоқ деген бір 10-15 мың доллар тегістетеді. Иә. Мен соны алып барып жаңа балаларға немесе басқадай жақсы салихал өзінің ана көшедегі жол салып берсе де жүргізіп берсе де мысалы үлкен сауап қосты. Иә, әрине осындай жаңағы пайғамбар алейхиссалату вассалам айтты ғой. Өзінің дініне қоғамына пайда келтірмейтін істерден ұзақ болу исламның жаңа мұсылманның мұсылманшылығы сонда деді. Ол жаңағы қабір басына зәулім қойып, өзіңіз айтқандай, қанша қымбат бағалы, тіпті кейбір адамдар үйіне қолданылмайтын құрылыс материалдарын сол жерге жапсырып жатады барып. Енді бұл да жаңағы сырап кешілікке жатады. Оның орнына өзіңіз дұрыс айттыңыз өте, мына адам өмірден өткен кезде дейді, артынан барлық амал үзіледі, үш амал ғана ақыретке өзімен бірге жалғасады дейді. Үшеу дейді. Біріншісі алған білімі. Егер ол білімді мына өзінен кейінгі ұрпаққа жеткізіп кетсе. Екінші дейді, салихалы бала қалдырса артынан. Ол бала әкесіне дұға қылып, дұға жасап, тілек-тілеп тұратын болса. Аллаһумма ғфирли валидайя деп. Ей Алла, мына әке-шешеме мейірімінді жаудыр. Жарылқауыңа ал, біліп-білмес деген қате кемшіліктер болса, кешіре көр деп. Әр 5 уақыт намазында дұға қылып тұратын бала қалдырса, мұны ол жаңағы сол баланың дұғасы артынан барып тұрады. Үшінші де садақатун жария. Мына сауабы үзілмейтін, қоғамға пайдасын үзбей келтіретін істерге садақат беру дейді. Ол мысал үшін айтал, өзіңіз дұрыс айттыңыз, жол сияқты, мысалы жолы жоқ жерге жол салу, суы тапшы жерге су жеткізу, ауыз су жеткізу. Мысалы соның ішінде ана жетім балалар үйінде өскен балалар бар да, олар мен мемлекет қазір 2020 жылға дейін олардың проблемасын жалпы шешеміз деп отыр ғой. Осы мәселесін. Сол кезде жаңағы олардың үйі жоқ. Енді жер бар болса, ана зәулім ғимаратты жаңағы бейіт басына тұрғызбай, қабірстанға тұрғызбай, сол балаларға бір ауыз болса да үй соғып берсе, иә, ол қандай сауапты іс болар еді. Қазір қоғамдағы бір әлеуметтік кемшіліктер өте көп қой. Иә. Және мына сауапты істердің қатарына жататын осы дінімізді көркейтетін, рухани өмірге себесін тигізетін, мысал үшін көптеген проектілер бар да, жобалар бар. Соларға салса, сауабы міндетті түрде барып тұрады да. Ол жетімнің жағдайын жасау, ол өз алдына. Мына қазір күнде елбасымыз қатты көңіл бөліп жатыр. Мына бүкіл Қазақстан мемлекетін дүрліктірген мына діни ахуал. Мына соңғы 2 жылдарда көптеген терактілер шығып кетті. Осының бәрі неден, неліктен? Осының бәрі діни сауаттылықтың төмендігінен. Діни сауаттылықтың төмендігін пайдаланып, сырттағы мүдделі күштер өзінің идеологиясын, халықтың ішінде ынтымағын, ауыз біршілігін бұзу сияқты өздерінің теріс пиғылдарын сол арқылы жеткізді. Енді осы орайда жаңағы сырап жолға жұмсағаннан гөрі ақшаны, қаражатты мына дін жолын көркейтуге. Қаншама мысал үшін медреселер ашылып жатыр. Сауатын, діни ахуал, діни сауаттылықты көтеруге жұмсалса, мысалы сол жаңағы үзілмей барып тұратын сауапқа нұр үстіне нұр болады. Нұр үстіне нұр болады. Бәрекелді Ершат мырза, және бір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сұрағыңыз өте бір қысқа бір түрде бізге қойсаңыз, өйткені уақытымыз таяп қалған екен. Ассалаумалейкум. Уалейкумсалам. Аға, осы сұрақ қояйын дедім сізге. Ораза айында келе жатқан, құдай қаласа. Сол кезде сіздер бір халыққа бір жеңілдіктер бере ала ма акиматтан? 10% болса да бір транспорт жағынан. Сол жағынан айтып берсеңіз деген ғой. Көмек бола ма деп. Бәрекелді, жақсы түсінікті сұрағыңыз. Жалпы бұл сұрақ былай болу керек. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мысалы біздің әкімшілікке, қалалық акиматқа мысалға ұсыныс жасаса дейді да, ораза кезінде бір жеңілдіктер. Мына мұсылман мемлекеттерінде, Түркияда әсіресе, басқа араб мемлекеттерінде де болып жатады. Қоғамдық көліктерде бағаны түсіткізеді. Бұрынғы бас мүфтиіміз мысалы Әбсет Ерғажы деп мысалы мырза, ол кісі де біраз ұсыныс жасап, қоғамдық көліктердің бағасын түсіріңіздер, мына нелердің бағасын түсіріңіздер, азық түліктің бағасын түсіріңіздер деп жататын. Сол жағынан болашақта осы алдымызға келіп жатқан оразаға Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы сондай ұсыныс жасай ма? Енді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы діни бірлестік, біріншіден ол мемлекеттік мекеме емес, сондықтан қандай да бір
Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының сөзі немесе тілегі ол ұсыныс ретінде, үндеу ретінде шығарылатын нәрсе. Ондай Алла қаласа ізгі істерге басында тұруға дайынбыз. Иншалла ондай үндеулерді жоспарлап, қоғамға пайдасы келтіретін істерді әрқашан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы шетте қалмайды деп ойлаймын. Және елбасымыз осы былтырғы жылдарда өзінің жолдауында да айтып жатыр. Мына кішкене электр қуатын, су сияқты ең адамға маңызды деген нәрселерді үнемділікке көшіңіздер деп жатыр. Иә, сол жалпы соны бір ашып кетсеңіз. Бұл өте құптарлық іс. Елбасының осы соңғы жолдауында тілге тие кеткені осы үнемділікті, үнемділікке бір өзінің сөзін арнады. Бұл да исламдағы бір құндылық. Айтып отыр қой, яғни оны үнемдеу Аллаға жағатын іс, ысырап ету Алла сүймейді. Міне бұл исламдағы үнемдеу, исламдағы құндылық. Әрине бүкіл әлемдік деңгейде қазір үнемдеу саясатын қолға алып жатыр. Ол өте керек. Өйткені исламда да осы үнемдеп жұмсауды, шектен шықпаудың бәрін жақсы қолдайды. Екіншіден елбасымыздың көтеріп жатқан мәселесі өте орынды. Мысалы үшін жаңағы жасыл экономикаға көшу, мына табиғи ресурстарды дұрыс пайдалану, электр қуатын үнемдеп қолдану, бұл жаңағы мұсылманның үнемшілдікке ұмтылудағы бір сипаты, осы түспенен сабақтасады да. Сондықтан әрқашан біз шақырамыз жаңағы электр қуаты болсын, су болсын, ауыз суының тапшылығы мысалы үшін әлемде глобалды мәселе мысалы үшін, осының бәрін үнемдеп қолдану бұл мұсылмандардың бір сипаты. Жалпы үнемшіл болуды Абай атамыздың өзі айтты ғой, бес нәрседен асық бол деп. Оның ішінде өсек, өтірік, мақтаншақ. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ деп. Осының бәрі жаңағы үнемдесек ол бекер мал шашпаған болып табылатын еді. Бұл мұсылманның бір мақтанарлық бір қасиеті де. Бәрекелді, рахмет. Ержат мырза, Алла тағала разы болсын сізден. Бізге келіп уақытыңызды бөліп осындай жақсы бір сұхбат жүргіздіңіз. Және осы жаңа қызметіңіз және де құтты болсын. Халқымызға, мемлекетімізге, жалпы діни ахуалға үлкен пайдаларыңыз тиеді деп ойлаймыз. Өйткені сіздер сияқты азаматтар біздің Қазақстанымыздың діни тұрғыдан алғашқы PhD докторлары сіздер. Сіздер иншалла Алла тағала алларыңыздан жарылқасын. Құрметті көрермен, мінекей бір кезде Хазірет Омарға бір кісі келіп жол жұмысым бар деген кезде Хазірет Омар жанында жағып отырған екі майшамның біреуін сөндіріп екіншісін жаққан екен. Сол кезде біреуін неғып сөндірдіңіз, неғып екіншісін жақтыңыз деген кезде Хазірет Омар айтқан екен: сіз маған өз шаруаңызбен келдіңіз, мен жаңа мемлекеттің жұмысын жасап отырған кезде мен мемлекеттің майшамын қолдандым, ал енді мен өз жұмысыма келгендіктен, жеке шаруа болғандықтан өзімнің жалақыма сатып алған майшамды жақтым деп әлгі кісіге айтқан екен. Мінекей ел басқарған, үкімет басқарған адамдардың өзі осындай болатын болса, әлбетте нұр үстіне нұр. Бұл тек қана мемлекеттің қазынасынан жаңағы жерде бөлініп жатыр ғой, қайтсе де үкімет төлейді ғой десе, ол да болмай қалады. Сондықтан мемлекетіміздің қазынасында үнемдейік, өзіміздің қазынамызды да, жеке рухани қазынамызды да үнемдеп үйреніп, ысырапшылдыққа жол бермейік. Бүгінгі бағдарламамыздың бас демеушісі Нұр Қазақстан қажылық компаниясы. Байланыс телефондары 317-8703. Алла тағала ол кісілердің жұмыстарына жемістер берсін. Кездесі жұмада кездескенше сау саламатта болыңыздар. Әлемдегі үш қасиетті орындар Мекке, Мәдине, Әл-Ақса мешітіне зиярат етуге ниет еткен бауырларға Нұр Қазақстан қажылық компаниясы қызмет көрсетуге әзір. Олай болса, жол машақатының мәселесін түгелдей туристік салада көп жылдық тәжірибесімен арнайы жетекшілері бар Нұр Қазақстанға тапсырыңыз. Нұр Қазақстан сапасы жаңа стандарттарға сай қызмет. Нұр Қазақстан Умра қажылыққа және үшінші қасиетті орын Әл-Ақса мешітіне, ауадағы жәннат тасын көруге Ибрахим пайғамбар мешітінде дұға тілеп, тарихмен танысып, зиярат етулеріңізге мүмкіндік жасайды. Нұр Қазақстан компаниясымен сапарларыңыз нұрлы, зияратыңыз қабыл болсын. Байланыс телефонымыз 317-8703, 8701, 341, 24-10. Аллаху акбар, Аллаху акбар.